Қазақтың әйгілі үш ақыны ана туралы жүрек тербетер жыр жазған. Олар кімдер? Қандай өлеңдер жазды? Қайсысы халықтың жүрегін ерекше тебірентті? Осының бәрін толық білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіз. Арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Осындай құнды дүниелерді жоғалтып алмас үшін сақтап алыңыз. Төлеген Айбергеновтың ана туралы өлеңі. Арманыңды ақтарам ба, жүрегімді тербесем, айға сіңлі қарындассың, қасиетті жерге сен. Мен өзіңді теңдесі жоқ құдірет деп түсінем, сендік қуат мың есе артық жердің тарту күшінен. Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен, көк жолының қарсылығын қағып тастап барам мен. Сендік қуат болар бәлкім, басын иді көк маған, әркез сенен туғанымды есім алсам тоқтаман. Ал ұмытсам үміт болар қаларымды білемін, үміт қалмау үшін менің шарқ ұрады жүрегім. Чат жүріп ақ қас қаққанша боламын мен шерменде, жетім емес кей ананың жетімдігін көргенде, көз алдымда жас дөңгелеп булығамда азадан, маған тіпті сөз келмейді ұяттардан қызарам. Бұл дүниеге онсыздағы кеткен жоқ па көп есең, о аналар, кей пасықты жаратасың неге сен? Тас бауырлар дүниеге келсінде тез кессінде, әлде өзгелер ондайлардан жиіркенсін дейсің бе? Қай кеудені жылытады лапылдақан отпенен, өз кеудесін жылытуға құдіреті жетпеген, анаң саған керек болса, балаңа да сен керек, кезекпенен ауысатын ғұмыр ғой бұл дөңгелек. Ана керек, о адамдар, ана керек адамға, анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда. Пікірімді ұнатпаған таптықта дер дананы, даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы. Даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы. Мұқағали Мақатаевтың «Шеше, сен бақыттысың» деген өлеңі. Шеше, сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың, тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын, таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып тозбасыма, екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше сен бақыттысың тербете бер, құба талдай иілген бесігімді. Шеше сен бақыттысың тербете бер, құба талдай иілген бесігіңді. Тұманбай Молдағалиевтің «Ана» деген өлеңі. Құлайын деп бара жатам құлдырап, көңілім жүдеп, көзім алды бұлдырап, сол кезде бір ән естимін жақыннан, ақ Аққан бұлақ секілденген сылдырап. Есім жиып, өз бойымды тік ұстап, тіршіліктің әуенімен тыныстап, сергимін де сезім гүлін құлпыртам, кел дегендей болады бір күміс бақ. Сөндім-ау деп, өлдім-ау деп ышқынып қалған кезде бойымдағы күш бұғып, сөнбейсің деп дауыстайды анашым, мен орнымнан жығыламын үш тұрып. Ойнап шығам содан кейін құрақтай, жарқылдаймын жүрегімді жылатпай. Мүмкін, мүмкін ана махаббаты шығар бұл, мені сүйеп келе жатқан құлатпай.